Салам достар, сіздермен мен Айдын Қазақ. Біз қазір екінші бөлім Майнкрафттың екінші бөлімін түсірейін деп жатырмыз. Ендеше бастаймыз. Дәл қазір бізге мынандай заттар керек. Железный блок, сосын тағы да липский поршень, қызыл блок, сосын лестница керек. Сосын қар жауса қолдағы заттар керек. Бұлай 3 блок қазамыз. Бұлай қарау керек. Бізге бұлай ашып тұра берсін, қазір бізге керек болады. Қазір енді железный блокты бұлай қойып шығамыз. Железный блокты бұлай қойып шығамыз. Железный блокты осылай қойып шығамыз. Үстіне тағы бұлай
лава керек, су. Бізге керегі лава. Слизді жасылға қоямыз, лаваны қызылға қоямыз, суды неге қоямыз. Бізге енді зеле керек, зеле. Бізге керек зеле. Достар, бізге қатты секіретін бір зеле керек. И сосын ускорительден біреу, секіретінен үшеу, ускорительден тағы үшеу, секіретінен екеу, біреу, үшеу, секіретінен үшеу, ускорительден үшеу. Енді достар, бізге мына жаққа біреу, екеу қоямыз. Мына жаққа секіретінен ускорительді қоямыз. Енді мына жаққа солай қойып шығамыз достар. Енді бізге керегі жер керек достар. Қазір бұлай қоямыз, жерді қойып шығамыз. Бізге енді керегі кнопка керек. Сұр кнопканы аласыңдар достар. Сұр кнопканы аламыз. Бұлай қойып шығамыз. Міне біздің чөлдеген кезде ішетін суымыз дайын болды достар. Бүйтесіңдер да. Достар, қатты чөлдеген кезде мына бүйтіп ұрсаңдар, бізге бір зейле келеді. Соны аласыңдар да ішесіңдер достар. Мен қазір ішкім келіп тұрған жоқ. Бұл заңға достар қанша су қойғыларың келе ма, өздерің білесіңдер достар. Мен бірақ қойғаным осылай. Достар, мен енді не істесем болады екен тағы. Міне достар, осылай жасаймыз. Осылай жасалады негізі достар. Мына жағынан бір қателеспеймін. Тағы да бізге стекло керек, стекло. Терезе. Қызыл керек, жасыл керек, сосын көк керек. салып су ішетін магазиніміз осы достар. Бұған 5 лайк басыңдар достар. 5 лайк бассаңыздар, біз үшінші бөлімде үй салатын боламыз. 2 этажды үй подвалы бар. Сосын бір подвалында не өсіп тұрады? Пшеница өсіп тұрады. Ол жерде судың ортасында, қазір тоқтаңдар достар. Ол жерінде
су кішкентай бір блоктың ішінде су тұрады. Бізге жерді 5 блоктан алу керек. Бізге бір камень керек. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Достар, әрқайсысынан 5 блоктан алып отырамыз. Былай біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Біреу, екеу, үшеу. Достар, қазір біз үй салайын деп жатырмыз. Мына жақты былай каменный блокпен қоршап шығамыз. Каменный блокты. Достар, мен қазір жарық қылайын. Мына жақта былай 5 блок қойып шығамыз. Енді бізге маған ұнағаны ақ блок таңдаған ақ блок жоқ, бұл емес екен. Ақ цемент керек бізге, достар. Өздерің қалағанша цемент алсаңдар болады. Қандай қызыл, көк, сондай цементтер алсаңдар болады. Маған бірақ ұнағаны жоқ, бұл емес екен. Кешіңдер, достар. Қазір мен блокпен біз жасаймыз. Қазір бұл жаққа 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Достар, бұл жаққа 9 блоктан қойып шығамыз. Біреу, достар, әрқайсысынан мына жағына былай қарай есік болады. Біреу, 9 қойдық, достар. Енді бізге керегі ақ лепника аламыз. Былай қоямыз. Достар, осылай қойып шығамыз. Мен мұны қалай кішкене жасау, қалай жасайтын екенін ұмытып қалған сияқтымын. Сондықтан да мен кішкене еске түсіріп көрейін. Мына жақтан былай 2 блок былай аламыз. Былай 2 блок аламыз. Мына жақтан да 2 блок былай 3 блок көтереміз да осылай жабамыз.
5 керек 5 верстак керек ашылмайтын ақ керек бізге.
үйім бітті. Осыған осы үйге 5 лайк қойсаңыздар, біз келесі үй саламыз. Бізге мынандай жашаған шығынымызға да жашаған шығын ішетін нәрсеге оған да 5 лайк қойыңыздар. Мына үйге де 5 лайк қойыңыздар. Сонымен сау болыңыздар достар. Біз 10 лайк осы видеоға екінші бөлімге 10 лайк жиналса, біз үшінші бөлімді түсіретін боламыз достар. Сау болыңдар достар. 10 лайк қоюды ұмытпаңдар.